Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде сіздер мен саудалаңы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Диас Оразов. Бүгінгі сауда қорытындысы бойынша Қазақстан индексі 0.2% төмендеп 2371 пунктке теңесті. Қор нарығының бас индикаторы қарсылық деңгейіне төмен қарай 2380 пункт деңгейіне дейін түзетілді. Индекс қоржынындағы жарты акция бағасы қызыл аймақта жабылды. Оның ішінде ең жоғарғы баға құлдырауын байқатқан банк центр кредит акциялары болды. Индекс қоржынындағы үлесі 4% шамасын құрайтын компания акциясының бір данасы 1.8% арзандады. Ал дәл осы уақытта өсу үшін акция бағасы 0.6% жоғарылаған қазатомөнеркәсіп акциялары бастады. Бұл акция Лондон қор биржасында жаһандық депозитарлық қолхаттың артынан өсуде. Кешегі сауда сессиясының қорытындысы бойынша 0.7%-ға 13 ақш долларына дейін, немесе ұлттық банктің 25 маусымға арналған ресми бағамы бойынша бір акцияға 5540 теңгеге дейін өсті. Бүгін қаржы нарығының ставкасы теңгелік өтімділікке деген шағын сұраныстың аясында төмендеуін жалғастырды. Мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 12 пайыздық пунктке кеміп, жылдық ставкасы 8.1% құрады. Ал бір күндік доллар своптары 27 пайыздық пунктке төмендеп, жылдық ставкасы 8.2% тең болды. Теңгелік өтімділікті тартудың жалпы көлемі бір күнге 219 миллиард теңгені құрайды. Бұл өткен сауда сессиясымен салыстырғанда 35%-ға төмен. Валюта нарығында бейсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 2 теңге 7 тиынға төмендеп 403 теңге 58 тиынға тұрақтады. Нұрсұлтан қаласының уақыты бойынша сағат 17:00 шамасында биржалық орташа бағам 403 теңге 68 тиынға тең болды. Жалпы сауда көлемі 54%-ға артып 125 миллион ақш долларын құрайды. Бүгінгі сауда нәтижелері бойынша теңге ақш долларына қатысты әлсіреп, ал ресей рубліне қатысты біршама нығая түсті. Ақш долларының теңгеге шаққандағы бағамының әлсіреуі өткен сауда күнінде барреліне 40 ақш долларына дейін төмендеген мұнай бағасына байланысты болды. Мұнай котировкалары қозғалысының теріс динамикасы COVID-19 пандемиясының екінші толқыны мен жаңартылған халықаралық валюта қорының әлемдік жалпы ішкі өнімді қалпына келтіруге қатысты болжамдарына негізделген. Халықаралық валюта қорының жаңа болжамына сәйкес әлемдік экономиканы неғұрлым терең рецессия және баяу даму қарқыны күтіп тұр. 2020 жылдың бірінші жартысындағы экономикалық нәтижелер карантиндік шараларды ұзарту ықтималдығымен байланысты ма белгісіз. Бастысы болжағаннан неғұрлым төмендірек. Бұл өз кезегінде нарықта тауарлар сұранысында және ұсынысында одан әрі қиын жағдайға әкеп соғуы мүмкін. Сонымен қатар, коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны ұдайы өсіп келеді. Нұрсұлтан қаласының уақыты бойынша сағат 15:30 шамасында Brent маркалы тамыз айлық мұнай бағасы 40 доллар 48 цент деңгейінде саудалануда. Бүгін кассиде Қытай Халық Республикасындағы мереке күніне байланысты Қытай юанімен сауда жүргізілген жоқ. Ресей валютасының бағамы 1 тиынға төмендеп 5 теңге 82 тиынға тұрақтады. Сіздермен эфирде болған саудалаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.